Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей басты тақырып және Мирамгүл Мәдәлі тікелей эфирде қызмет етіп жатырмыз. Бүгін біз жеке қосалқы шаруашылық заң жобасы неге қолдау таппады деген тақырыпты көтеретін боламыз. Бүгін бізбен студиямызда парламент мәжілісінің депутаты Қайнар Абас мырза, қош келдіңіз Қайнарға, және ауыл шаруашылығы министрінің экс-кеңесшісі Төлеутай Рахымбеков ағамыз. Қайырлы кеш, Төлеутай аға. Енді негізгі сауал өзіңізден бастағанымыз дұрыс шығар, Қайнараға. Өйткені кеше аталған заң жобасына қатысты мәжіліс мінберінде біраз сын айтылды, иә. Кейбір депутаттар, біз бұл мәселені талқыладық студиямызда сарапшылармен, ол кісілердің және депутаттардың да айтуы бойынша бұл бірнеше заң жобасына қарама-қайшы, иә. Нақты қандай заң жобаларына қарама-қайшы, қандай шикі тұстары болды? Негізі кеше ауыл шаруашылық министрі келіп тұсаукесерін өткізді заңның. Жаңа өзіңіз айтқандай, ол жерде әртүрлі пікірлер болды, пікірталас болды. Соның ең басым көпшілігі бұл заңға, бүгінгі таңға бұл заң өзінің алдына қойылған мақсаттарға жауап бермейтінін жеткізді. Өйткені мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша жеке қосалқы шаруашылығын дамыту туралы заң шығарылды. Ал бүгінгі таңға бұл шығарылған заң декларативтік түрде. Ол жердегі көрсетілген заңнамадағы нормалар бұл заң алдына қойған мақсаттарға жауап бермейді. Сондықтан ол депутаттар тарапынан сынға ұшырады. Және бұл жерде көптеген сұрақтар байқалады. Оның ішінде жаңа депутаттардың ішінде келген бойынша біраз депутаттар қараусыз кейін қайтару деген ұсыныстар болды. Но бірақ бұл заңның тағдыры енді ары қарай осы мәжілістің қабырғаларында шешіледі. Ол біздің ауыл шаруашылық комитетінің отырысында сараптама жасап келіп, егер ол заң сол мемлекет басшысының қойған талаптарына және халықтың алдына қойып отырған талаптарына егер сәйкес келмесе, онда ол заң кеңейтіп қаралады. Әзірше шешім қабылданған жоқ, оны осы жұмыс тобының жұмысының барысында. Қайнарға, сізден сұрағым келіп тұр. Бұрын сіз кәсіппен айналысқан азамат ретінде және ауылдық жерде, ауылдық елді мекенде кәсіппен айналыстыңыз, иә? Мен білуімше, сіздіңше бұндай заң бізге қажет па? Дәл қазіргі күнде осындай заң. Мынау редакцияда қажеті жоқ. Жоқ, жалпы қосалқы шаруашылықтар туралы. Ауыл шаруашылық министрінің ұстанымы бойынша бүгінгі таңға өндіріліп жатқан ауыл шаруашылығының жартысы осы жеке қосалқы шаруашылықтарда өндірілді деген мәлімет беріп отыр. Және де бүгінгі таңға олар мемлекет тарапынан қолдау, және де өндірілген өнімін өткізу, және де қаржы көздеріне бүгінгі таңға тапшы. Сондықтан бұл заң осы мәселені шешуге көмектеседі ме деген ойда еді. Но бірақ кеше министрге қойылған сұрағымыз бойынша тікелей мемлекет тарапынан ондай көмек беру мүмкін емес деді. Өйткені 1 600 000-нан астам жеке қосалқы шаруашылықтарын қамту мүмкін емес. Сондықтан оларды кооперация арқылы істеу керек. Осы жерде енді пікірталаспен жаңағы министрмен келіспейтін сөздер шықты. Өйткені кооперация біріктіру мәселесі, және де ары қарай қаржыландыру мәселесі, бұл жағының барлығы заңда қарастырылмаған. Сондықтан бұл заң бүгінгі бұл редакциясында ол шаруалардың оларға беретін көмектесетінде жағдайлар қарастырылмаған. Ол түсінікті. Бірақ сіздің жеке ұстанымыңыз, жалпы бізге қосалқы шаруашылықтарды қолдайтын қолдау шаралары қажет па? Заң демей қояқ, жалпы қолдау шаралары қажет па нақты? Егер Қазақстанның тең жартысы ауылда тұрады, сондықтан ауылдағы қаржыландыру мәселесі, оның ішінде ең бастысы ауылдың күнкөрісі. Яғни сол енді бұның заңның әрине идеясы жақсы, но бірақ орындалу мүмкіндігі. Егер ертең ол механизмдер ол шыңдалмаған, сараптан өтпеген, өткен заңға қысқа мерзімде келіп кірді бізге заңға. Сондықтан ол жердегі заң келіп, ертең ол жұмыс істемейтін заңның бүгінгі таңға ешкімге керек жоқ. Түсінікті. Төлеутай аға, сіздің пікіріңізді білгім келеді, иә? Сіздің Facebook парақшаңызды қарап шықтым. Соңғы постыңызда сіздің министрдің кеңесшісі қызметінен кетуіңіздің бұл заңға қатыссыз екендігін жазыпсыз, иә? Бұл бірінші мәселе, бұны анықтап айтып алып отырмын. Екінші, сіз кеше айтылған мәжіліс мінберінде айтылған сынды қалай қабылдадыңыз? Кеш жарық, Мира, жоқ, мен бұл заңға қарсымын деп ол себеп ретінде айтқан жоқпын, ондай болған жоқ. Мен басқа себептерді айтқанмын, басқа жұмыстарым, ғылыми сараптама жұмыстары, бизнестің талаптары болды, сол себептерде мен
жумыстан мемлекеттик жумыстан кетүүмө туура келди. Бирок жалпы бул заңдын керектигин мен энди ким болсо да солардын алдында осы пикиримди коргоого дайынмын. Демек 2003 жылы тагы да айта кетейин, мемлекеттик Казакстан Республикасынын аулдук аймактарын дамытуу мемлекеттик бағдарламасын жобасын әзірлеген кезде сөгезде бірінші рет осы заңның идеясы туған болатын. Демек сөгезде көзімізге жеткен жана Қайнар бауырымыз айтып отыр. Қазақстанның жарты халқы ауылда тұрады. Ауылдың елді мекендердің қазір көпшілігінде 90%-ға дейін жұмыссыздық бар. Сол ауыл тұрғындарының жалғыз табыс көретін көзі бұл қосалқы шаруашылық. Осы қосалқы шаруашылықтармен айналысып отқан азаматтарға қандай мемлекеттік тарапынан көмек жасаймыз, қандай қолдау шараларын қолданамыз деген оймен әзірленген болатын бұл заң жобасы. Әрине жаңа Қайнардың да айтып отырғаны барлығы дұрыс, бірақ бір айта кету керек, мәжіліске жеткенше кез келген заң жобасы, кез келген құжат бірнеше мемлекеттік органдардың мысалы келісімінен өтеді. Қоғам бірлестіктерімен мысалы дәл сол атамекен ұлттық палатасы мысалы ретінде айтып отырмын. Соның ішінде біраз өзгерістер болды. Тікелей мысалы несиелендіру, тікелей субсидиялау көздері көрсетілген болатын шаралар. Оның барлығы өкінішке орай алынып тасталған болатын. Алынып тасталуына не себеп? Енді нақты сын осы мәселеге байланысты айтылып отыр ғой. Нақты сын осы өзіңіз айтып отқан алынып тасталған дүниелерге байланысты. Әр түрлі себептермен, демек мен айтып отырмын ғой, бір 10-нан астам мемлекеттік органнан өтті жаңағы келісім жұмыстары. Содан кейін жаңағы Қайнардың өзі айтты, қысқа мерзімде, мысалы біз жұмысты 42-тің аяғында бастадық, ал қарашаның аяғында үкіметтің отырысының қарауына кіргізуге тура келді. Бұны айналдырған 2-3 айдың ішінде. Сондықтан мысалы өте қысқа мерзімді. Бірақ жалпы менің ойымша осы мәжілістің қабырғасында да жақсылап жан жақты қарап депутаттармен бірігіп осы басындағы идеяда болған шараларды қайтадан заң жобасына енгізуге болады деп ойлаймын. Түсінікті. Нақтырақ айта кететін болсақ, иә Қайнар аға, жергілікті атқарушы органдарға жеке қосалқы шаруашылықтар дамыту үшін нақты қосымша өкілеттіліктер беріледі деп айтты, иә министр кеше. Бұл жер заңнамасының аясында жайылымдық және шабындық жерлермен қамтамасыз ету, материалдық ресурстармен жабдықтауды ұйымдастыру, өсірілген өнімді өткізу мәселелеріне қатысты, иә. Осы мәселе дәл қазіргі уақытта жергілікті атқарушы органдарының негізі жасап жатқан шаруасы ғой қазіргі күні. Яғни сіздіңше оларға қосымша өкілеттілік беру қаншалықты қажет деп ойлайсыз? Бұл жерде тек қана қосымша өкілеттілік емес қой. Бұл заңның негізгі тұжырымдамасында барлық жаңа қосымша өкілеттілік беріліп отыр. Но бірақ бұл жерде ауыл шаруашылық министрінің бұл жерден өзін өзі алшақтатып тұрғаны байқалып отыр. Өйткені бір жерде ауыл шаруашылық министрі өзі бұл заңға не реттеуші орган есебінде жоқ, қаралушы орган есебінде еш жерінде белгіленбеген заң бойынша. Тағы да атап өтетін нәрсе, 2005 жылы мәжіліс қабырғасына бұл заң жобасы енгізілген болатын. 2009 жылы мемлекет өз тарапынан кейін қайтарылып алды. Бүгінгі істелінген заң сол заңның негізінде істелінген, тек қана косметикалық өзгерістер енгізіліп, заманымызға өзгергенге байланысты 15 жыл өткендіктен сол жерде өзгерістер бар, артық өзгерістер болмады. Бұл жерде тағы да айтамын, жергілікті органға өкілеттік бергенде ол басқа заңдармен де қарластырған, жайылым туралы заң бойынша, жер қатынастары бойынша, оның ішінде бұл өкілеттіктің барлығы белгіленген, жазылған. Сондықтан ол өкілеттіктерді қайталап, бұл заңда қайталап жазудың қажеттілігі жоқ. Түсінікті. Қараңызшы, жеке қосалқы шаруашылықтар, өзіңіз айтқан жаңағы ауылдың тұрғындары, иә, ол азаматтарды кооперацияларға біріктіру арқылы мемлекеттің тарапынан қаржылық қолдау беру, иә, бұл егер осы механизм жүзеге асатын болса, сіздіңше біздің ауылдың жаңағы өзіңіз айтқан қосалқы шаруашылық иелерінің басын біріктіру қаншалықты мүмкін болады? Және бұл қажет па? Егер қажет болса, егер осындай шара жүзеге асатын болса, оны кім сіздіңше жүзеге асыру керек? Министрдің баяндамасы бойынша
бүгінгі таңға қосалқы шаруашылыққа бөлек қаржы мемлекет тарапынан қаралмайды. Ол осы тек қана кооперацияларға қаралған жеңілдіктермен арқылы сол тетікті пайдалану мәселе сұңылды министрліктің атынан. Но бірақ бұл жерде ең басты мәселе сол жеке қосалқы шаруашылықтарды біріктіру мәселесі. Депутаттардың ойынша бұл тіршілік мүмкін емес. Өйткені соңғы 10-15 жылдың ішінде кооперация мәселесі көтеріліп келе жатыр. Ол бойынша заң шығарылды. Но бірақ бүгінгі таңға өкінішке орай заңды істеп отырған жоқ, кооперацияларда іс жүзінде бірігіп отырған жоқ. Енді қазақша егер жалпақ тілмен айтатын болсақ, еншісін алып бөлініп кеткен адам қайтып бірікпейді. Қайтып бірікпейді. Иә, сондықтан ол бүгінгі күнге өзіңіз білесіз, оси яғни КСК-ларға жұрттар бір подъезде тұрып бірге алмай жатқан кезде, бір көшеде тұрған кезде екі атасы басқа ауылды қалай біріктіреміз? Қазақтың спецификасы бар ғой. Иә. Сондықтан менің ойымша бұл заң өте жан-жақты сарапталмаған. Кенде айтым уақыт тығыз болды, үлгермеген болды. Оны министр де өзі айтты. Мына уақыт тығыздығына байланысты өте тығыз уақыттың ішінде қаралып. Сіз басқа механизмдерін көріп тұрсыз ба? Егер кооперацияларға басы бірікпейтін болса, бірақ олар бізге керек болса, оларды қалай қолдау керек? Расында қолдау керек, иә? Тетік керек. Қолдау керек. Бұл жерде енді тетік керек. Иә, бүгінгі таңға ол үшін қыруар қаржы және қадағалау мәселесі. Бұл жерде бізде тек қана ол қосалқы шаруашылықтың есігінің алдындағы мал емес, оның өзінің есебі жоқ. Өткен кеше ауыл шаруашылық министрінің берген мәлімдемесі бойынша және жергілікті атқарушы биліктің мәлімдемесі бойынша және жер қатынастар комитетінің үшеуінің мәліметі үш түрлі. Статистика жоқ. Және де өндірілген өнімдің 2,6 триллион теңгенің өнімі өндірілді дейді, бірақ оның арғы бетінде ол өндірілген өнімнің растайтын ешбір құжат, ешбір статистикалық мемлекеттен басқа жоқ. Оны мемлекет басшысы өзіңіз білесіз, статистиканы қалай айтылған. Сондықтан бұл жерде бұны көмектесу үшін әрине бұл бір екі күннің жұмысы емес. Яғни бізге ең бастысы бұны есеп беріп соған көмек алушыға қалай жеткізу мәселесі. Көмек беруге ол қыруар қаражат керек, но бірақ ертең берілген қаражат талан таражға түспейді ме? Оны қайтымы керек. Сондықтан бұл заңның әрине бұл жерде бұл заңның жаңағы авторлары оның ойы негізі алдына қойған мақсаты сол шаруашылықтарды көтеру, яғни ауылға жақсы жағдай жасау. Но бірақ өкінішке орай қолындағы олардың мүмкіндіктеріне байланысты сол мәселе жазған заң бүгінгі таңға бұл күйде қоғамға қажеті жоқ. Түсінікті. Қайнар аға, бізде бір екі мысал бар, иә? Родина бар. Мысалы сосын Қызылордада Нағи ауыл бар. Мәселен, иә? Родинада өзім болдым, жеке өзім. Ол жерде біріктіріп отыр ғой. Азаматтардың басын біріктіріп отыр, қосалқы шаруашылықтардың басын біріктіріп отыр. Бір ауыл жасап отыр, кәдімгідей дамыған, өркениетті ауыл, иә? Біз әр қазақтың ауылы сондай болса деп армандаймыз, иә? Яғни бұл тетік керек бізге. Қалай біріктіреміз енді? Бұл заң бойынша біріктіре алмай отырмыз, басқаша біріктіре алмай отырмыз. Қалай көтереміз немесе қалай қолдаймыз? Төлеутай аға, сіздің пікіріңіз бар ма осыған қатысты? Қалай көтереміз ауылды? Бір нәрсені қоссам. Иә. Жаңа Айнардың да сөзінде де байқап қалдым, өткенде мысалы мәжілістің комитеттері қараған кезде ол жерде де көп адам қателесіп отыр. Бүгінгі күні де мысалы былтыр да алдыңғы жылы да 2017 жылда мысалы біз ауыл шаруашылық министрлігінде мысалы кооперация жасаймыз деген кезде көп адам қателеседі. Оның ішінде жоғарғы лауазымды адамдардың өздері, ғалымдардың өздері де шатасады, қателеседі. Кооператив десе мысалы көз алдына бірақ кооператив бар. Біздің кеңес заманынан бері қалған ол колхоз. Колхоз дегенімізде ол жерді біріктіреді, малды біріктіреді, техниканы біріктіреді, қаражатты біріктіреді. Сөйтіп бір заңды тұлға құрады. Ал кооперативтің неше түрлісі бар. Соның ішінде біздің айтып отырғанымыз ол тұтыну, қызмет көрсету кооператив. Демек, бір ауылдағы 300 үй, 300 отбасы, 301-ші заңды тұлға кооперативті құрады да, құрылтайшы ретінде. Содан кейін сол кооперативке тапсырма береді. Ал бірақ әрқайсысы өз бетімен жеке-жеке жұмыс істей береді. Ал кооперативтің міндеті, біріншіден, сол әрқайсысы отбасы өзінің есігінің алдында өндірілген өнімін жинап алып, бастапқы қайта өндіруден өткізіп, сақтап, сатып беру. Кооперативтің міндеті. Әрқайсысы отбасы базарға бармайды ғой сатуға, оның уақыты да жоқ, шығыны да көп болады.
Тиісті таварларда кеп беру, қызмет көрсету. Әр қайсы отбасы мысалы үш сиырына аудан орталығынан барып ветеринарда кемейді ғой. Агрономды шақырмайды, ол қашанды шығын болады. Содан кейін мен түсінбей болсын бізді. Ол жаңағы біздің қазақтың менталитеті оны көтермейді, оны шыдамайды. 170 мемлекетте осы кооператив бар, жалғыз біз қазақ ерекше болуымыз керек. Бұны көзімізді жеткізу үшін анық таза пилоттық жоба іске асыру керек. Мен 2017-ден бері айтып тұрмын, бір аудан, үш аудан алайықшы, жасайықшы, соны ең бірінші көзді жеткізейікші. Осы 17-ден бері істелініп келе жатыр, олай бай деп айтады, бірақ тура тәртіппен жасалған пилоттық жоба бірде бір жоқ. Мысалы 2000 жылы президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев үкіметпен Атамекен ұлттық палатасы тапсырма берген. Үш аумақта пилоттық жоба іске асырылды. Жасады. Бірақ бір пункті бойынша бұл кооперативтің тәртібіне келмейді. Алған ақшаны апартта 7 шаруа қожалығына тарап бер 1 миллиард теңге. Ол қандай кооператив? Ол қандай отбасылық шаруашылық? Содан кейін келеді, жоқ, идея дұрыс емес, кооператив дұрыс емес, қазақ кооперативке келмейді екен деп шығарамыз. Ең бірінші жөндеп іске асырайық та, пилоттық жоба, одан кейін әлгі не бар ғой, мақал бар ғой, халва халва деп айта берсең де аузыңда тәтті келмейді деп. Халық қазір сондай өз көзімен көру керек, өз қолымен ұстау керек. Құрылтайшы болып кірген кезде жеке қосалқы шаруашылықтар, олар қандай мүлкімен немесе қалай кіреді, құрылтайшы болу кірудің несі шарты қандай? Бұл ешқандай мүлік ішінерсе қосып керек жоқ, тек қана жаңағындай құрылтайшы ретінде кіреді. Бұл коммерциялық емес кооператив. Оның да тәртібі бөлек қой, басқаша қой. Міндетті түрде ішінерсе тапсырып келе жоқ. Егер де бәрінің келісіп, мысалы, ал жарайды, 1000 теңгеден, 10000 теңгеден ақша жинайды, содан кооперативтің төрағасына жалақы төлейді десе, ол өз еркі. Түсінікті. Қайнар аға, пікіріңіз. Бұл жерде енді бұл жерде айтып отырған кооперациясы мен заңда отырған кооперация, жазылған кооперация екі түрлі, иә? Тұтынушылар кооперациясы, тұтынушылар кооперациясы, яғни жеке қосалқы шаруашылық өндірушінің өндірілген өнімінің айналасында шоғырландыру. Яғни соны тұтып, өңдеп, ары сатып, қаржыға көмектесу, қаржыландыру ұсынуы арқылы. Түсінікті. Қайнар аға, кешірім сұраймын. Бізге берілген уақыт осымен тамам болыпты. Мен ойлайым, бұл мәселе тағы да талқыланады мәжілісте. Біз міндетті түрде бұл мәселені ары қарай қадағалайтын боламыз. Және болашақта ары қарай жалғастырып, міндетті түрде талқылайтын боламыз. Өздеріңізге алғыс айтқым келеді бүгінгі бағдарламамызға қатысқандарыңыз үшін. Кезек менің әріптесім Мадина өзіңізде. Аларды ақтағай, біз өздеріңізбен келесі түскенше қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.